Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен 73-ші сабақ «Қожекең де қонақта» тақырыбын өтетін боламыз. Бүгінгі сабақтағы бірінші тапсырма Алдаркөсе, Қожанасыр жайлы не білесің? Оларға қатысты сөздер ойластыр. Алдаркөсе мен Қожанасыр туралы фильмді көр. Балалар, Алдаркөсе қазақ халық ертегілерінің айлакер, тапқыр кейіпкері. Ол сараң байларды, ақымақтарды алдап, кедейлерге көмектеседі. Алдаркөсеге қатысты мынандай сөздер ойластырдық. Айлакер, тапқыр, қу, ақылды, әділ, көңілді. Енді Қожанасыр. Қожанасыр күлкілі, дана, тапқыр кейіпкер. Оның сөздері әзілге толы, бірақ астарында терең мағына жатады. Қожанасырға қатысты мынандай сөздерді таптық. Әзілқой, дана, тапқыр, ойлы, күлкілі және де ақылды. Олай болса, балалар, Алдаркөсе мен Қожанасыр туралы фильмді көріп алыңыздар. Өмірде болған адамның басынан өткен әңгімені аңыз дейді. Екінші тапсырма. Түсініп оқы. Оқиғаның дамуына мән бер. Қожанасыр мен Алдаркөсе. Аңыз. Қожанасыр мен Алдаркөсе ыстық көл жағалауында келе жатып, Алдаркөсе Қожанасырдан: «Қожеке, мына көлден неше шелек су шығар екен?» деп сұрапты. Қожанасыр қалай жауап береді деп ойлайсың? Қожанасыр ойланбастан: «Осы көлде шелек тапсаң, бір-ақ шелек шығады» деп жауап беріпті. Қожанасырдың жауабына өз пікіріңді білдір. Менің пікірім, маған Қожанасырдың жауабы ұнады. Ол сұраққа тапқырлықпен, әрі әзілмен жауап берді. Сұрақтың өзі қисынсыз болғандықтан, ол да соған лайықты жауап қайтарды. Қожанасырдың сөзінде күлкі де, ақыл да бар деп ойлаймын. Үшінші тапсырма. Түсініп оқы. 3 сом. Аңыз. Бір күні Қожанасыр Алдарға: «Мына 3 сомға бір қой сатып әкел» депті. «Жарайды» дейді. Алдар бір қойшыға келіп: «Ата, мына 3 сомға бір қозы берші» деп жалынады. Қойшы қуанып, бір қозы береді. Біраздан соң Алдар қайтадан келіп: «Ата, 3 сомда қозы да сенікі, маған бір тоқты бер» депті. Қойшы қуанып, бір тоқты береді. Біраздан кейін Алдар қайтадан келіп: «Атажан, 3 сомда қозы да, тоқты да сенікі болсын, маған бір қой бер» депті қойшы. Қуанып, «Таңдағаныңды ал» дейді. Алдар қойды Қожекеңе әкеліп беріпті. Төртінші тапсырма. Оқиғаның дамуындағы өзгерістерді анықтаңдар. Олжалы болған кім? Балалар, оқиғаның дамуындағы өзгерістер: 3 сомға бірінші қозы алады, одан кейін 3 сомға қозыны қосады, және де одан кейін тоқталады, содан кейін ең соңында айтады. Қойшыға айтады: «3 сом, қозы, тоқты барлығы сенікі, маған қой берші» деп қойшыдан қой алып кетеді. Бұл жерде балалар олжалы болған Алдар, себебі ол айласын асырып 3 сомға қой алып келді. Қойшы болса аңқаулығынан ұтылып қалды. Келесі 5-ші тапсырмаға назар аударыңыздар. Көрген мультфильмдерің мен мәтінді пайдаланып, берілген пікірлерге нақты дәлелдер келтір. Алдаркөсе ақылды, Қожанасыр тапқыр. Алдаркөсе және де Қожанасыр мультфильмде қалай болды, мәтінде қалай болды, соны анықтайық. Алдаркөсе мультфильмде әділетсіз, билік иелеріне қиянат, қорлық көрген қарапайым халыққа көмектеседі. Ал Қожанасыр болса мультфильмде ақиқатты паш ету үшін халыққа ең жақын тілді, тапқыр сөздерді қолданады. Ал енді Алдаркөсе мәтінде қалай болды? Мәтінде ақылдылығының арқасында 3 сомды қозының орнына қой алып кетті. Ал Қожанасыр болса мәтінде: «Осы көлде шелек тапсаң, бір-ақ шелек шығады» деген сөздері дәлел. Олай болса, балалар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сабақ сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Егер де сабақ түсінікті болса, лайк басып, сұрақтарыңыз болса, комментарий
бөліміне жаза өтіңіздер, міндетті түрде жауап қайтаратын боламын. Олай болса, келесі жаңа сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар.